Петропавлда тұрмыстық зорлық-зомбылық фактілері тыйылар емес. Үстіміздегі жылы облыс орталығында отбасындағы ұрыс-керістің салдарынан 21 қылмыс тіркелген. Тәртіп сақшыларының айтуынша заң бұзушылықтардың денін адамға жарақат келтіру жағдайлары құрайды. Мамандар жыл басынан бері жанұяның тыйышын қашырған 1400-ден астам адамды әкімшілік жауапкершілікке тартқан. Ал бірнеше рет ереже бұзған 120-дан астам адамның мінез-құлқына сотпен ерекше талап қойылған. Сонымен қатар 9 ай ішінде аналар үйіне 4 әйел мен кәмелетке толмаған 4 бала орналастырылыпты.